12 жасқа толған балаларға арналған фильм. Балам, шыққаныңыз жақсы болды, е? Ауасы тап таза, тып тыныш екен. Иә. Баба? Ау? Мен әжес жоқ. Балам, ондай ойыңа да алма, аузыңа да алма. Дәрігер не деген естідің ғой? Біз ең бастысы өзіміздің жазылатынымызға сеніміз керек. Кеттік, балымызды ақшек. Лаура ренжитін болды ғой. Сен болам? Иә, келіңіз. Салам алейкум. Сырттай оқитын бөлімге тапсырсам деймін. Машина жасау мамандығына.
Білім алуға тым кеш ұмтылған жоқсыз ба? Бұрын қайда жүрдіңіз? Бұрын басқа мемлекетте жұмыс істеп келдім. Ол жақта білім алу тіпті ойламайсың ғой. Жақсы. Сізге жеңілдетілген емтихан тапсыру керек. Бейіндік екі пән бойынша. Математика және физикадан дайындаласыз. Жақсы. Ол үшін мектептің бағдарламаларын еске түсіру керек. Түсіреміз. Тамаша. Міне мынау тапсырмалардың үлгісі. Үш айдан кейін сыртқы бөлімге талапкерлерді қабылдаймыз. Жақсы. Рахмет сізге. Жақсы. Емтиханды күтеміз. Жақсы. Сау болыңыз. Екеуміз саябақты әбден қыдырдық. Қаша шаған жоқсың ба, Дәуір? Жоқ. Әке, апа. Мен ауруымның қауіпті екенін жақсы білемін. Дәл әзіз сияқты. Балам, екеуміз келістік қой. Апа, өтінемін. Сөзімді бөлмеңізші. Сіздерге айтар өтінішім бар. Айта ғой, балам. Егер де мен Әзиз сияқты ұйқымнан оянбай қалсам, тату-татты өмір сүреміз деп уәде беріңіздерші. Ал мен жазылуға тұрсам деп өте беремін. Сен жазылып кетесің, балам. Ал біз барлығымыз бірге бақытты өмір сүреміз деп мен өте беремін. Келістік пе? Рахмет. Мен сіздерді қатты жақсы көремін. Жағдайың қалай? Жақсы. Екінші рет жоғары білім алуға құжат тапсырып жатырмын. Жарайсың. Жұмыс таптың ғой өзің? Жұмыс болғанда жеке кәсіпкерлік. Білесің ғой, әлгі ауылдағы жылыжайларда біразын жалға алған. Солардан шыққан өнімдерді қазір қалаға алып келіп жатырмын жаймен. Қалада біздің таза өнім өте қатты сұранысқа ие. Иә. Өзің де білесің. Е, өзің? Мен де сол, білім алсам ба дейм. Үш айдан кейін бұйырса, сырттай оқу бөліміне құжаттарым тапсырам. Тамаша, сәттілік саған. Рахмет. Сенің дер кезінде айтқан ақылдарыңның арқасында міне осы күнге жеттік. Сен берген кітапты жиі есіме алам. Ішінде бір адамға рух беретін сиқыр бар секілді. Айтпақшы. Сол кітаптың авторы дүниеден озды. Екі адамға бірдей осылай көмектескенін білсе, қатты қуанар еді марқұм. Иманды болсын. Не? Ал, Батек, сенің уақытыңды алмайын. Жарайды. Қайта кездесуге жаз. Біз міндетті түрде кездесеміз. Жарайсың. Жақсы. Жақсы.
Но маған ба? Саған. Әлемдегі теңдес жоқ ең сұлу әйелге. Әдемісің ай. Рахмет. Тамақ ішеміз бе? Ішеміз. Қол жуды тамаққа келіңдер. Батыр. Кешірші. Жұмысың қалай? Ох, жақсы. Университетке бардым. Екі айдан кейін бұйыртса оқуға кірісемін. Түсінікті. Айтпаушы. Әйгерімнің баласын жағдай қалай екен? Ем көмектеспей жатыр екен. Жілік майын ауыстыратын ота жасау керек сияқты. Қайта кеше ота жасауға арналған жеңілдік министрлікпен бекітілді. Қандай болса да көмек болатын болды. Сен маған да көмектеші? Қандай көмек? Жұмыс орнымды ауыстырсам ба деймін. Оған түйіндеме керек. Қайда барсаң сол бәлен сұрай. Жасап бір. Әрине көмектесем. Палауды сағындым. Керемет. Аз уақыттан кейін жалақтың демесең болды ғой. Ал, бастайық. Бастайық. Тегің өз және әкенің аты. Сембаев Батыр Айбекұлы. Туған жылы ай мен күні. 15 қаңтар. 5-ші. 1976 жыл. Туған жері? Алматы облысы. Құрық ауылы. Білімі? Не жазу керек? Оқу орнын жазу керек. Құрғауының нөмір 27-ші орта мектебі. Құрғауының нөмір 27-ші мектебі. Жоғары оқу орны деген жерді бос қалдырам. Бұрынғы жұмыс орны. Түндемен керек жоқ. Неге? Өйткен онда жасатын түкті жоқ. Жұмыс беріші. Не оқиып бұдал? Жұмысы жоқ. Сотталған. Жұмысы өтілімі жоқ. Тіпті онаны оқудың өзі күркілі. Айсыл. Осы мен саған керекім ба? Сен өзіңнің қандай адам екеніңді білмейсің. Жаман ой ойламаш. Мен саған, сен маған керексің. Бәрі де жақсы болады. Ойламаш. Оу, Батыр. Кел. Демал болайық, шаршаған шығарсың. Шаршаған жоқпын аға. Оо, айрын жастық. Сенің жасында мен де шаршамау үшін. Қазір шаршақ қалатын болыппын. Шаршасаңыз демалмайсыз ба? Зейнетке шықтыңыз. Неге жұмыс істейсіз? Біздің зейнет ақымен демалып көр. Бірақ барына да шүкір. Иә. Ал отбасыңыз, бала шағаңыз, немереңіз қайда? Асырайтын жасқа келген болар? Жо. Бір ұл, бір қыз, 5 немерем бар. Бірақ олар мені көргісі келмейді. Аналарының өліміне мені кінәлейді. Жоқ, мен кінәмді мойындайым. Себебі мен әйеліме
Адам ол жар бола алмады. Неге? Эй, бір биші қызбен көңілі қосып, оның жүрегін жаралап, содан әйелім біліп қойды. Менің сатқындығымнан күйзеліске ұшырап, ауырып, түбі қайтыс болды. Содан балалар мені көргілер де, естігілер де келмейді. Аға, сөйлесіп көрмейсіз бе? Бәлкім кешірер. Жоқ, әрекет жасадым, болмады. Содан әйелден де, балашағадан да айырылып, екі тіземді құшақтап, жалғыз қалдым. Содан іштім. Арақты салып кеттім. Өмірімнің мәні күнде өртті бір жерден бір арақ ішіп алсам, мас бол. Сол болды. Да бірақ. Тағдыр маған екінші мүмкіндік берді. Мен бір жақсы әйелді кездестірдім. Соның көңілінен шығам деп, арақты да қойдым. Жұмысқа тұрдым. Жалпы өмір түзіле бастады. Менің саған берер ақылым. Мына өмір берген мүмкіндікті қолдан жіберіп алма. Өзіңнен шығарма. Түсінді ма? Сен жассың ғой. Бәрі қалды. Бақытты боласың әлақ. Қой, жүр. Қазір ана адамдар келе бастайды. Иә. Самат. Сізді шақырған себебім талдау нәтижелері дайын болды. Өкінішке қарай, сіздің ДНК-ңыз дәуірмен сәйкес келмейді. Сонда қалай сәйкес келмейді? Соны өзімде түсінбей тұрмын. Сонда сіз мен өз балама донор болмай деп тұрсыз ба? Демек, бола алмайсыз. Көңіліңізге қаяу келтіруім де мүмкін. Бірақ сараптама нәтижесіне қарағанда, дәуір тіпті сіздің балаңыз емес. Қалыңыз қалай, әке? Не жағына профессормен сөйлестім. Ә,
жүр. Сөйлесек. Қаз келе. Сараптама нәтижесі бойынша мен дәуірге донор бола алмайды екен. Неге сен білесің бе? Еткен сен дәуірдің туған әкесімес. Әйгерім, сен айтатын жақсы жаңалығым бар. Біздің орталыққа бүгін денсаулық сақтау министрлігінен жілік майын ауыстыратын отаға байланысты квота бөлініп жатыр. Соны біреуін сендерге беретін болдық. Қандай керемет жаңалық, Айсұлу. Саған көп-көп рахмет. Алғыс айтудың түк те қажеті жоқ. Ең бастысы тауыр сауығып кетсе болды тезірек. Иә. Тауыр сауығып кетсе болды. Ассаламу алейкум, Махмуд Қазбекұлы.
Уағалейкум ассалам. Дүрлет. Қалың қалай? Қалым анша емес. Балам ауырып қалды. Соның еміне 50 мың доллар ақша керек болып тұр. Сізден басқа баратын жерім жоқ. Елу мың оңай ақша емес. Өтемінде не болады? Сіздің ұлыңызды өлтірген адам мен қызыңыздың кездесіп жүргенін білесіз бе? Немене? Айсұлу? Иә, өз көзіммен көрдім. Өз құлағым өзім сенер емеспін. Сіздің берген ақшаңыздың өтеміне батырды өлтіремін. Қалай өлтірмексің? Ол менің өзім шарбам. Баламның өмір үшін бәріне барам. Әуелі өлтір. Ақша сонсын. Келістік пе? Келістік. Сау болыңыз. Көшенің соңына дейін жүре берсеңіз, алдыңыздан дүкен шығады.
сол жерге келіңіз. Мен сізбен сөйлесемін. Жарайды. Сәлеметсіз бе, Лохна бай? Сәлеметсіз. Мен ғой Самат. Самат Оразалин. Бұрын осы ауылда тұрған, бір көше кейін тұрған, есіңізде ме? А, Самат жан, сен бісің? Иә. Жай жүрсің ба? Мен өзім сыныптасым Батыр іздеп жүрмін. Ұмытпаған боларсыз оны. А, неге ұмытайын? А, ол қазір қайта жүр екен? Екі ай болды, қалаға кетті. Қаладан қайдан тапсам болады? Хайуанаттар бағында істейді шамасы. Сонда барсаң табасың. Жарайды. Сау болыңыз, рахмет. Сау бола ғой. Батырды көрсең, менен сәлем айт. Жолың болсын. Әйгерім? Дәуір. Дәуір ауырып қалды. Естідім. Кімнен? Айсылуды. Дәуір аққан ауруын ашырады. Оған ешқандай ем көмектеспей жатыр. Енді соңғы үмітіміз сүйек кемігін ауыстыру үшін ота жасау. Сен донор бола аласың ба? Мен бе? Сен. Туған әкесінен басқа ешкім донор бола алмайды. Дәуір менің ұлым ба? Бұрын неге айтпайсың? Неге жасырдың мені? Мен сені жасырған жоқпын. Мен кездесуге шықпаған сен ғой. Енді мен жазғырудың қажеті жоқ. Сен кінәлісің. Осының бәрі сенің қорқақтығыңның нәтижесі. Сен қорқақ болмағанда, мені күт деп маған бір ауыз айтқанда, мен сені 16 жыл күнде терезенің алдында отырып күтуге дайын едім. Ал сен қорықтың. Екеуміздің махаббатымыз үшін шешім қабылдай алмадың. Амалсыздан шешімді өзім қабылдадым. Кешірші мені.
оларға жалбарынам. Егер мен кешіресің бе? Кешірмейтін дейіне бар. Өткенді өзгерте алмаймыз. Менің бір ғана өтінішім бар. Ота жасауға келісімімді берші. Бірақ ай уақытымыз қалды. Мен келсе, өз ұлыма көмектеспегенде кімге көмектесем? Әрине. Ол менің ұлым. Орталықтағылар саған өздері хабарласар. Батыр, саған не болғай? Бүгін қаш кетті. Бүгін жұмысқа әйгерім келді. Дәуірге ота жасау үшін донор керек. Менің болуымды өтінді. Саған қатысқанша? Айсылу. Дәуір менің балам. Сенің? Иә. Менің балам. Мен түрмеге кеткенде іште қалған екен. Көмектескен дұрыс болады. Иә, мен көмектесем. Ертең орталыққа барамыз ба? Барамыз.